Қайырлы күн, құрметті көрермен, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ағзаңызға өте пайдалы әрі үйдегі қолжетімді қарапайым заттардан тұратын смузи жасайтын боламыз. Егерде анемия болсаңыз, немесе бауырыңыз, немесе бетіңіздегі дақтар мазалап жүрсе, міндетті түрде жасап ішіп көріңіз, нәтижесін көретініңіз сөзсіз. Ол үшін бізге алма және де свекла, сәбіз, содан соң лимон қажет болады. Барлығын жақсылап қабығын ашып, тазалап жуып аламыз, және де лимонның жарты бөлігін қолданатын боламыз. Сыртқы қабығынан ашып, артық дәнектерін алып тастайтын боламыз. Содан соң сәбізді де майда бөліктерге бөліп аламыз. Қыздар, барлық осы жерде тұрған жеміс көкөністердің барлығын майда бөліктерге бөліп, блендердің көмегімен езіп алатын боламыз. Сол себепті өзіңіздің блендердің күшіне, мощностьына қарай жуан немесе жіңішке етіп турап аласыздар. Және де свекланы да майдалап турап аламыз. Қыздар, свекланы кішірек етіп тура берсеңіздер де болады. Сол кезде блендердан езілуі оңай болады. Қыздар, осы смузиға керекті барлық жемістерді граммен міндетті түрде описание бөлімінде жазып қалдыратын боламын. Міндетті түрде жасап ішіп көріңіздер. Егерде сізде жаңағыдай анемия немесе бауырыңыз мазалап жүрсе, міндетті түрде ішіп көріңіз. Қыздар, егерде сіз бұл смузиді бірінші рет жасап ішіп жатқан болсаңыз, бірден көп мөлшерде ішудің қажеті жоқ. Сол себепті аз-аздан ағзаңызды үйрете отырып ішесіз. Және де бұл смузиді жасап қойғаннан соң холодильникте сақтауыңызға болады. Сол үшін егерде бірінші рет ішіп жатсаңыз, холодильникке салып қойып, аз-аздан ішіп ағзаңызды үйретіп алғаныңыз жөн. Осылайша барлығын турап алып, блендердің ыдысына салдық. Және де қыздар, қазір су құятын боламыз. Бөлме температурасындағы суды, және де суды қалауыңызша құйсаңыз болады. Мен мұнда қоюлау етіп жасаймын. Сол себепті 100-150 грамдай су құятын боламын. Егерде сіз қою етіп іше алмаймын десеңіз, 200 грамдай су құйсаңыз болады. Сол кезде сұйық болып шығатын болады. Барлығын салып, суын құйып болғаннан соң блендердің көмегімен жақсылап езіп алатын боламыз. Қыздар, бұл смузиді аптасына бір күн 3 мезгілден ішетін болсаңыздар, міндетті түрде нәтижесін көретін боласыздар. Егерде басыңыз айналып, жаңағыдай көп шаршаңқы болып, және де бауырыңыз ауырып мазалап жүрсе, міндетті түрде осы смузиді ішіп көріңіздер. Барлық адамның қалтасы көтеретін, жаңағы қолжетімді заттардан жасалынады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Блендермен осылайша жақсылап езіп алдық. Қыздар, мінекей менікі осындай қоюлау болып шықты. Мен өткен суын азырақ етіп қойдым. Егерде сұйық болғанын қаласаңыздар, суын көбірек етіп жасай бересіздер. Мінекей қыздар, біздің смузиіміз осымен дайын, өте оңай әрі жылдам жасалынады. Қалауыңызша жаңағы айтқанымдай суды көбірек етіп, сұйықтау етіп жасасаңыздар болады. Өте дәмді әрі өте пайдалы смузилардың бірі. Қыздар, өте қолжетімді заттардан жасалынады. Міндетті түрде жасап көріңіз. Жаңағыдай басыңыз айналып, шаршаңқы болып жүрсеңіз, міндетті түрде жасап ішіңіздер. Видеоларым ұнап жатса, әрі пайдалы болып жатса, лайк басып, пікір қалдырып, каналымды қолдап, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет.